Енді ал деп айтам. Мне бәте сапайтына келдік. Вот этот уголь, который не горит вообще. Ага, мне мына қарды надо вычистить. Вот здесь вот снег есть. Ну, в принципе, в эту сторону, говорит, можно. Сол. Балалар нетпесе, енді сыртқа шығарса алып кетеді сырттан. Анаңын мен сұрадым, мына жерде біраз қар жатқан балалар. Иә. Сосын алып кетіпті, сосын мен сұрап едім, ана қазақтың әйелі оны заявка беру керек, сосын біз сонда ғана келіп тазалаймыз. Сосын істейтін әйнек мынау ғой да, тете? Иә. Осы әйнек? Осы әйнек. Одан басқа жоқ? Пока, да? Әйнек толып отыр ғой істейтін. Жоқ, негізі мынау алдындағысы, мына жақ бүтін бе? Мынаның әйнекті білмеймін, біреу сындырып кетті. Ойбай. Мынаны сындырып кетті, көрдің бе? Иә, көрдік. Плафонды нетіп тастапты да. Плафонды да. Енді есі жоқ. Шыны бар ма еді? Шыны бар. Кемпірді кім тыңдайды? Ну да, енді қарастыру керек. Қашанғым нете берем. Даже ана лампочкаларым жанып кетсе, мына көршілерге жүгіріп жүрем. Лампочкам жанып кетті, нетіп беріңдер. Деп соған. Ешкім жоқ көмектесетін. В общем, міне мына үрді алып тастау керек қой да бәрін. Осының бәрін алу керек қой, үйде көрсесі босаға аласа ғой. Иә, үйге кіреді ғой. Сізге ана жаққа шығарып тұр. Төккен көмірі, бұлай, ана осы әкелді, ана мәшінем келді ғой. Иә. Мынаның өзіне төккенде әзір шықты. Бір сағаттай алысты. Апам, надо было неге углярка, гараждың алда төге салу керек еді. Төге сал деп айтайын деген, сіз мұнда төге сал. Енді шыға алмай әзір деген шықты. Сосын мұнда мусор таситын төккен мәшіне бар ғой. Иә. Сол алдынан нетіп, байлап, сонымен шығарып кетті. Все, жақсы, міне, осы бәте сапайдың есігі алыны. Мұнан бәрін тазалап, істеп тастау керек. Алдыңғы жылдар барып, Кривенкаға барып айтқам. Яған бір комнатта үй беріңдер. Осы алдында жермен, несімен, мен өзім жалғыз тұрам. Иә. Жоқ. Қызым қайтыс болды. Ұлым әскерден иманды болсын. Қызымнан қалған қыз әкесімен Астанаға көшіп кетіп қалған кішкен 4 жасында. Саламатсыз ба? Қалыңыз қалай? Сізге кіргізбесін, абен ауыр болады. Мен 3 киловатт нені кеше картошканы көтере алмадым. Бүгін барып алып, 2 кило алып едім, жарты килосын магазинше көтере алмайсыз деп. Түсіріп алып қалды. Сәлеметсіздер. Саламатсыз. Біз өзіміз помощники бастуздан дегеннен боламыз. Не сізге кеше келемат ренжімейсің, мынау сізге сенің шыматыңызға. Ренжуім керек, балам. Мынау фрукты караван добра деген бар тоже. Сол кісілердің атынан фруктовый. Білмеймін ғой. Иә, фрукты соның атынан. Ауырмаңыз аға, деніңіз сау болсын аға. Рахмет. Суретке түсіреміз апа десе. Ана аузы жаққа бір пластиковый әйнек салса. Иә, вот в первую очередь ананың үстіндегі бәте сапайдың қарын тазалап тастау керек екен, потому что трубаның шет жағынан су ағады екен. Соны бірінші істеп тастайын деп тұрмын, пока кеш батпағанша. Сол қармен төбеге мінем, күрек нелер не нашел. Все. Вот залез на крышу. Оказывается, снега маловато. В общем, вот отсюда вокруг этой трубы течет внутрь дома вода. И сейчас я вот это вот все прочищу. Лопата есть, искать не надо. Бабушка говорит, где-то стеклорез, по-моему, есть, говорит, но не факт. Вот такие вот дела. Все, убираем снег.